Алматылық құтқарушылар көкжайлау шатқалында жоғалған адамды іздеп жатыр. Кеше түстен кейін сағат 4-те қалалық құтқару қызметінің 109 нөміріне көкжайлауда белгісіз бір адам аяғын қайырып алып таудан түсе алмай отыр деген хабар түскен. Көкжайлауға жете бере құтқарушылар қоңырау соққан туристерді кезіктіреді. Олар зардап шеккен адамның қай жерде отырғанын түсіндіріп берген. Сол ақпарат бойынша іздестіру жұмыстары жүргізілуде, бірақ қалың тұман басып жұмысқа кедергі келтірді. Бүгінгі іздеу шаралары да ешқандай нәтиже бермеді. Құтқарушылар.